сәлеметсіздер ме? Студиямызға қош келдіңіздер. Үш сатылы сот жүйесі тиімді ме? Өте тиімді, себебі біз кеңес дәуірінен кеттік. Соттың сатыларының саны азаю, ол сот істердің тез жағдайда қарауға себеп болады деп ойлаймын. Судьялардың этика кодексі енгізілмек. Сіз өз тарапыңыздан қандай ұсыныстарыңыз бар? Менің ұсынысым бұл стандарт белгіленіп жатыр. Сол стандарт өте осы қазіргі кезге сай болу керек. Армысыздар, құрметті көрермендер. Эфирде келіссөз бағдарламасы. Хабарымыздың бүгінгі қонақтары Қазақстан Республикасы жоғары сотының судьясы Рахымбек Мамырбаев және КазГУ университетінің кафедра меңгерушісі Төлеш Қаудыров. Ал бүгін қозғап отырған тақырыбымызды айқындап алу үшін келесі бейнематериалға назар аударайық. Елбасының ерекше назарына іліккен сот жүйесі алдағы уақытта біраз өзгерістерге ұшырамақ. Бұл аталмыш саланың біршама тиімді жұмыс істеу үшін қажет. Осы бағдарлама орындалса, халқымыздың, мемлекетіміз өте жоғары дәрежедегі сот төрелігін атқаратын сотқа, яғни өзінің құқықтарын қорғау дәрежесіне жетеді деп ойлаймыз. Жыл сайын 2 миллионнан аса қазақстандық сотта сабылып, әділдік іздеумен болады. Сондықтан сот жүйесіндегі жаңа реформа алқа билердің алдына бармай-ақ, бітімгершілікке келу жолдарында қарастыруда. Бұл әрине қоғамның түзу бағытта дамуына бірден бір жол. Бүгінгі таңда заң үстемдігін қалыпты жағдайға келтіру үшін мемлекет тарапынан бірқатар шаралар қолға алынуда. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та 100 нақты қадам бағдарламасында біраз тапсырмаларды сот тазалығы мен судьялардың біліктілігін арттыруға арнаған болатын. Ұлт басшысының тапсырмасын орындау қай деңгейде? Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы заң үстемдігі. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев үш сатылы сот жүйесін құруды тапсырған болатын. Енді бағдарламаның осы қадамына нақтырақ тоқталып кетсеңіз. Бірінші сатыдағы соттар, ол қалалық аудандық соттар барлық істерді қарайды. Егер оған келіспеген жағдайда шағымданады, не наразылық келтіріледі облыстық соттың апелляциялық алқасында. Қазіргі уақытта апелляция, кассация да облыстық соттарда. Бұл дұрыс емес, себебі бұл кеңес дәуірінен келе жатқан ұғым. Сондықтан кассация қазір жоғарғы сотқа көшпекші. Әрине, біздің республикамызда жылына 25 мыңға таяу кассациялық істер, кассациялық тәртіппен қаралады. Ал егер олардың бәрі жоғарғы сотқа келетін болса, жоғарғы соттың жұмысы көбейеді. Сондықтан қазіргі кезде біз жалпы жоғарғы соттың қызметкерлері осы жаңғырту бойынша қатты қызметке кірісіп кеттік біз. Жоғарғы соттың төрағасының өкімімен 6 комиссия құрылды. Ол комиссия барлық облыстарды ауқымдап, айқындап, сол жердегі білікті судьяларды анықтап жатырмыз. Осы жұмыс біткеннен кейін, осы 42 айында бәрі анықталады да, сол жоғары соттың судьялары тағайындалады. И сол 25 мың істер жоғары сотта қаралады. Сіздің ойыңызша бұл тиімді шешім бе? Иә, менің ойымша бұл тиімді әрине шешім. Неге десеңіз, соттың бір істі қарайтын мерзім қысқара ма деп ойлаймыз. Қазір ол ұзақ. Мысалы, азаматтық даулар жылдап қаралады. Іс қарау тездетіледі, бірақ тағы бір жағында қарау керек. Неге десеңіз, екі сатыда ол жай ғана сатылар емес, ол лауазымды органдар тағы сол іс бойынша өздерінің пікірлерін көрсетті кезінде. Енді әрбір істе ол екі сатыдан аз болады. Жалпы аяғы не болатынын менімше тек қана тәжірибе көрсетеді. Басқа батыс елдердің тәжірибесін қарасақ, ол жүйе жақсы жұмыс істеп жатыр, бізде де жақсы бола ма деп сенемін мен. Сот жүйесінің жаңа үлгісі қарастырылып жатыр, тағы қандай өзгерістерге ұшырамақша? Ең басты өзгерістер ол ең бірінші инвестициялық сот құрылмақ. Өйткені шетелдік инвесторлар қазіргі кезде өте үлкен сын айтады. Нақты ұлттық комиссия да бұл мәселені қарады, жалпы мына Астана қаласында инвестициялық сот құрылып, сол инвестициялық соттың алқаның шешіміне келіспеген жағдайда жоғарғы сот нақтылы қарап, нақтылы шешім қабылдайды. Бұл өте үлкен өзекті өзгерісті халықаралық стандартқа сай. Сонымен қатар қаржы орталығы құрылмақ Астанада, арнайы Дубайдағы сияқты, Вашингтондағы, Токиодағы сияқты сот құрылмақ. Арбитраждық орталық. Орталық құрылмақ. Жоғарғы сот кеңесіне үлкен өзгерістер енгізілгелі жатыр. Себебі жалпы кадр мәселесінің бәрін сот тек қана істі қарауға
ғана тәуелді болуға тиісті. Ал кадр мәселесінің бәрін, оны іріктеп, оның біліктілігін тексеретін, ол жоғары сот кеңесі. Бір сөзбен, не болмаса, қысқа бір айтуға қандай өзгерістер болып атыр деп, тіпті мүмкін емес. Оны сағаттап қазір қарауымыз керек, неге десеңіз, бұның аты реформа. Сот жүйесі күрт өзгеріп жатыр. Қазіргі әлемдегі арбитраждық орталықтар Стокгольмде, Парижде, содан кейін Эмиратта. Ол жерде миллиардтаған талаптар қаралады. Сол елге миллиондаған пайда келеді ол соттардың қараған. Ал енді Қазақстанның саясатын алсақ, біз инвесторларға ашық еліміз. Біздің елімізде көп салала, өнеркәсіптің көп салаларында инвесторлар бар. Неге олардың дауларын өзімізді қарамауға? Бізде оған мүмкіншілік та бар, білгір заңгерлеріміз де бар, жағдайларымыз да бар. Ол орталықтарда тек қана Қазақстанның заңы емес, басқа елдің заңдары да қолданады. Үш сатылы сот жүйесі енгізіліп жатыр. Сіздің ойыңша бұл шешім жоғарғы сот судьяларының жұмысын арттырмай ма? Енді әрине арттырады. Ең бірінші жоғарғы соттың мүшелерінің саны көбейеді. Мыңдаған істер келеді. Неше есе көбейеді? Меніңше кем дегенде 2 есе көбейеді сандар. Кем дегенде? Кем дегенде, иә. Кассациялық деңгейде меніңше тәртіп күрт өзгермейді. Келген істің түгел сол мыңдаған істердің бәрін қарамайды. Бұл жерде қоса кетіп айта кететін бір жағдай, ол барлық 25 мың кісі жылында қаралатын болса, оның барлығы алқада қаралмайды. Судьяға өте үлкен құқық беріліп отыр осы жаңғырту бойынша. Ол судья істі қарайды, шағымды тексереді. Сонан кейін егер де заң бұзушылық орын алатын болса, оны алқаға қарауға ұсыныс енгізеді. Егер де ондай заң бұзушылық болмаса, судья қорытынды шығарады, ол ешқандай алқада қаралмай, іс қайта орындалуға, төменгі сатыдағы сотқа жіберіледі де, қабылданған шешім орындалуға кетеді. Әрине, саны көп болады кассациялық тәртіппен қаралатын, бірақ та барлық 25 мың іс кассациялық тәртіпте қаралмайды. Ал міне осы өзгерістердің арқасында судьяларға жалпы сот жүйесіне қатысты жиі айтылатын сыбайлас жемқорлық, судьялардың біліксіздігі осы өзгерістер арылтады ма? Менің ойымша әрине қазіргі уақытта сыбайлас жемқорлық соттардың арасында жоқ деп біз айта алмаймыз. Бар. Бірақ дегенмен де әрине біз халықаралық стандартқа көшетін жағдайда, егер судьялардың мысалы жалақысы биік, сонан кейін тиісті жағдай туындаса, жалпы материалдық жағдай туындаса соттарға, әрине оларды бұндай сыбайлас жемқорлықтан аулақ болады. Тек қана судьяға қойылатын талап ол заңды және әділетті шешім қабылдауға тиісті. Қосарыңыз бар ма? Менімше Рекеңдегі дұрыс. Судьялардың әлеуметтік пакеттерін көтеру керек. Әлеуметтік пакет деген тек қана пенсия емес. Кейбір елдерде отставкаға шыққан соттарға президенттер бір бөлек үй салып береді. Денсаулығы нашарланса, оны денсаулығын сақтандыру. Тағы бір қосып кететін жағдай, жалпы мына дамыған елдерде, мысалы, сыбайлас жемқорлық туралы судьялардың арасында мәселе туындамайды, ол туралы әңгіме жоқ. Ол бір. Екіншіден, судьялар неге ең биік лауазым иесі? Себебі олар халықты, қоғамды, заңды қадірлеу жолында тәрбиелейді. Мысалы, егер сот заңды шешім қабылдайтын болса, екі жақ дауласып жататын болса, ол біреу біліп түсінеді. Егер мен заңды бұзсам, ертең ана екінші жақ сотқа баратты, әділдік тауып алады. Сондықтан халықтың мына жақтардың арасында, жеке басты адамдардың арасында, заңды қоғамдың арасында бұндай мәселелер туындамайды, заң орындалады. Сондықтан дамыған елдерде де соттардың орны өте биік. Сот процесі біткеннен кейін бір тарап риза, біреу риза емес. Ол заңды. Сол себептен тағы мен өз ойымды қайталайым. Сот емес, басқа жолдарын нығайту керек. Оның біреуі медиация дейді. Медиация. Бітімгершілік. Иә, бітімгершілік. Сотқа дейін жеткізбей, екі тараптың арасында келісім сөз жүргізіп, түсіндіріп жағдайларын. Бір шешімге келтіру. Сонда сот болмайды, шешім шығармайды, екі жағы келісімге келген ризалы болып шығады. Билер сөйтіп шешкен. Менімше келешек біздің осы сот жүйесінің мақсаты сондай болу керек.
Бағдарламада судьялардың біліктілігін арттыру тапсырмасына ерекше назар аударылған. Сіздің ойыңызша бұл қаншалықты маңызды және оны қалай жүзеге асырамыз? Ол өте маңызды. Университетте ең бірінші жоғарғы білім беретін жерде білімдің сапасын жақсарту керек. Содан кейін келешек соттарды, судьяларды сол жерден судья болам деген баларды дайындау керек. Неге десеңіз, судьяның жұмысы, міне рекең өзі айтуған мүмкін ғайстанып отырған шығар, бірақ ол ауыр жұмыс өт. Жігіттер мен қыздар қазір бастап, бір жыл, екі жылда бастарын тартып кетіп қалады. Қиын. Содан кейін өте жауапты. Екінші, жоғарғы білімнен кейін екі жылда оқыту керек. Содан кейін басқа өмір бойы судья оқу керек. Енді мына реформа бойынша тағылымдама институты дамуға тиісті. Ол судья, мысалы, тағайындалғанның алдында бір жылғы да тағылымдама өтеді. Онан кейін 5 жыл жұмыс деген уақытына дейін, онан кейін 5 жылға дейін тағылымдама өткеріп, сонан кейін барып қана тағайындалады. Сол 6 жылдың арасында соттың жұмысына, сапасына, ол судьяның заңды біліктілігіне, бәріне көңіл аударылады. Сонымен жаңа бағана Төлешерденович айтып өтті, жалпы сот магистратурасы жоғарғы сотқа көшкеннен кейін оның әрине жоғарғы сот оған үлкен көңіл бөлуге тиісті. Ең бастысы магистрлер тиісті білім алуға тиісті. Білім алуы керек. Онымен қатар тағы да мына істеп жатқан судьялар сот тәжірибесін зерттейді. Оларды арнайы босатып жұмыстарынан магистратураға шақыртып, қазір ондай жұмыс атқарылып жатыр. Бірақ дегенмен ол тағы да қосымша үлкен сатыға көтерілуге тиісті. Ал енді судьялардың этикалық кодексіне бірқатар өзгерістер енгізілбек. Сіз өзіңіз маман ретінде қандай ұсыныстар берер едіңіз? Енді арнайы стандарт талқыланып жатыр. Ол стандарт болады. Стандарт бойынша әрине мынау халықаралық тәжірибе зерттеліп жатыр. Әзірбайжан, сонан кейін Германия мемлекеттеріне барып стандарттарымен танысты. Ол стандарт біз дамыған мемлекеттің қатарына қосылып жатырмыз. Сондықтан ол стандарт бізге міндетті түрде енгізіледі. Жалпы судьяларға талап қатаяды. Бағдарламада міндетті түрде орындауға қажетті тапсырмалардың бірі ол сот отырыстарын бейнетаспаға жазу. Неліктен бұған дейін судьялар осы бейнетаспаға отырыстарды жазудан бас тартып отырды? Енді мен бас тартты деп айта алмаймын. Қазіргі кезде Алматы қаласы, Астана қаласы 100% қамтамасыз етілген. Сонан кейін үлкен облыстық соттарда, қалалық соттарда да жалпы бейнетаспа жазылады. Судья процесті бастар алдында айтады, бейнетаспаға барлық процесс жазылып жатыр. Жазылып жатыр. Сонан кейін ескертеді. Тараптардың құқы бар. Оны бейнетаспаның көшірмесін алып, сонан кейін жоғарғы сот шағымданғанда сол жерде өздерінің бейнетаспаға сүйене отырып, өздерінің уәждерін айтуға құқылы. Қаражаттың жетпеуіне байланысты толық қамтамасыз етілген жоқ әрине, бірақ біз соған ұмтылып жатырмыз. Біздің көрермендер де өздерінің сұрақтарын жолдап, павлодарлық Әсел Жақыпбек былай сұрайды. Жақында депутаттар судьяларды өмір бойы қамтамасыз ету туралы заң қабылдаған болатын. Бұл шешім судьялардың қызметін жақсартуға өз септігін тигізеді ме? Судьялардың әлеуметтік жағдайларын көтерген, меніңше, олардың егемендіктеріне себеп болады деп ойлаймын мен. Мәжілісте де сенатта да талқыланып, қазір президентке берілді ол заң. Жалпы мен бұл мәселе бойынша айтып кетер едім. Мысалы, мына Россия мемлекетін алатын болсақ, судья отставкаға шыққанда 65-70% аралығында жалақысы сақталады. Біз қазір тек қана басқа құқық қорғау органдарының қатарына ғана қосылғалы жатырмыз. Отставкаға шыққан судьялардың алып отырған пенсиялары 50-60 мың төңірегінде. Ол енді әрине өте төмен. Судьялардың бар, осы отставкадағы судьялар және отставкаға жақындаған судьялардың сенімі мол, бұл заң қабылданады деген. Құрметті қонақтар, уақыттарыңызды бөліп, біздің бағдарламаға келіп, осындай қызықты пікірлеріңізбен бөліскендеріңіз үшін үлкен алғысымды білдіремін. Еуропаның бірқатар елдерінде үш сатылы сот жүйесі сәтті жүзеге асырылып жатыр. Ұлт жоспарында көзделген барлық тапсырмалар орындалса, Қазақстанда да сотқа дейінгі тергеу тексеру қызметінің сапасы жақсарып, азаматтарымыздың құқықтары мен бостандықтары жоғары деңгейде қорғалады деген үміттеміз. Назарларыңызға рахмет, эфирде келесі жүздескенше. Егер де мемлекет жағынан барлық қамқорлық жасалатын болса, судьялар әрине аянбайды.
осы өзгөрістерді шұғыл студенттерге дейін жеткізіп, қазіргі студенттерді келешек жақсы судья ретінде тәрбиелеуге, білім беруге тырысамыз.